саулық негізі. Ассалаумағалейкум, армысыздар қымбатты көрермен. Рейд бағдарламасының түсірілім тобы Талғар ауданында. Алдымен рейдті аудан орталығынан бастаймыз. Қар мәселесі, қоқыс мәселесінде дәл бүгін осы бағдарламада қарастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Табиғатқа бай Талғардың көшелері ашық, яғни қар басып қатып жатқан жолдарды көрмедік. Иә, көлік басым аймақта көктайғақтың болмағаны өте дұрыс. Енді Экорейттің қынжылатын көрінісі тап болды. Гагарин көшесіне келгенде тазалыққа көңіл толмады. Полиэтиленді пакет, құты қалдықтары мен темекінің қорабынан көз ашпадық. Бұған кімдігін әлейміз? Қалада тазалық мәдениетінің төмен болғаны ма? Бір көшемен шектелмей рейдті жалғастырамыз. Көп қабатты тұрғын үйлердің де ауласын бақылап қайттық. Жәшігі бір емес, екі жерде тұр. Бірақ оған қоқыс салатындар аз секілді. Тұрмыстық қалдықтарды контейнерге тастау соншалықты ауыр жұмыс па? Тазалық денсаулық кепілі екенін ескерсек, оның мәдениетін қалыптастыру бірінші орынға шығуы керек екенін айтпаса да түсінікті. Бұл Абылайхан көшесі 203-ші көп қабатты тұрғын үй орналасқан аймақ. Қымбатты көрермен, қоқыс төгетін орын болсын, қоғамдық жерлер болсын, күл қоқысқа толғы. Яғни тұрмыстық қалдықтар өте көп шашылып жатыр. Осы мәселеге қатысты коммуналдық шаруашылықпен асығысатындарға барып, әкімшіліктен жауап алғанды жөн көрдік. Бокинадағы бұлық, жолай кездескен бұл көшеге дәл осындай атау бердік. Көзге түскен балалар ойнайтын алаңның түрі мынау. Тұрғындардың сөзіне сенсек, кешқұрым ауланы сыраның құмыраларына толтырып кететіндер көп екен. Әрине, есік алдын тұсауы енді кесілген бүлдіршіндер бүлдіреді дегенге сенбесте едік. Ал қоқыс жәшігін жоқ деуге келмейді. Талғар қаласы бойынша бүгінгі күні Марат өндірістік мекемесі сол күл қоқысты шығарумен айналысады. Мен ол жаңағы ауладағы контейнер площадкаларды, көшедегі жиналған қоқыстарды, ал енді қоғамдық көше қоғамдық жұмыскерлер арқылы. Енді қазір енді осы жылдан бастап, 20 жылдан бастап құжаттар тек қана ақпан айынан бастап жүреді. Қазір негізі оларға ақша төленбейді. Бірақ енді біз оларды жаңағы сұрап, өтініш жасап, олар сол күнделікті шығарып жүрміз көшелерді. Қоқыс жәшіктері олар өздері арнаулы графиктері бар. Сол жаңағы Марат өндіріс мекемесі сол график бойынша алынады. Кейбірі көп, мысалы 5-6 үй болса, ол жерде күніне 2 рет. Ал егерде мысалы 1-2 үйден болса, ол күніне 1 реттен алынады. Ал енді ол кейбіреулер болады, балалар мысалы жаңа ауылға шашып жетпей тастап кетеді, иттер тастап кетеді, сондайдан болмаса
Негізі, былай күнделікті алуға тырысамыз. Серік Мырзаның айтуынша, қалада тазалық жаман емес, қоғамдық жұмысшыларда, техникада бәрі бар. Ал экорейттің көрген жерлерінде неге мәселе туындайды? Тазалық мәдениеті енді бұрын қарағанда жақсарып келатыр, бірақ енді әлі де болса аздау. Енді қолымыздан келгенше оларға жұмыс атқарып жатырмыз. Жаңа өзіңіз көрген шығарсыз, мысалы мен әкімшіліктің жанында да әлінген қағаздар жаңағы плакат іліп қойғанбыз, қоқыс шашуға болмайды деген жаңа мағынада. Енді бұрын қарағанда жақсарып, бірақ әлі де болса кішкене нелеу. Халыққа түсіндіру жұмыстары өтеді ғой. Өтеді, өтеді. Өтеді, қағаз жүзінде өтеді. Былай да жаңағы штрафында саламыз, камералар қоямыз. Мысалы, кейбір жерлер бар, елдер үйіндегі мусорды, менде мусорым жоқ деп шығармайды да, бірақ бір соның түбіне тасап кетеді. Біз ондай арнайы камералар қоямыз, кезекші камерамыз бар. Сол бойынша ұстаймыз да, қай үйден шықты, жаңағы штрафын саламыз. Бәлкім бір айтары бар шығар деген үмітпен аудан бойынша ақпарат жинап көрдік. Коммуналдық қызметтің тарапынан халыққа нендей жағдай жасалған? Талғар ауданындағы тазалықты сақтау жұмысын мысалы жеңілдету үшін, арға жетілдіру үшін 2018 жылы аудан бойынша 600 қоқыс жәшігі орнатылды. Оның 200-і Талғар қаласында, ал қалған 400-і осы біздің 10 ауылдық округте орналастырылған. Күн сайын тазалық жұмыстары жүргізіледі. Мәселен, қалада қоғамдық жұмысшылардың 20-сы жұмылдырылса, ал округтерде 6 адамнан осы жұмысты атқарып жатады. Бірақ бір ескеретін нәрсе, жұмыс істелгенмен, атқарылғанмен, бұл жерде адамдардың, азаматтардың өзінің жауапкершілігі бар. Өйткені бүгін тазаланған қоқыс ертеден қайтадан сол жерде жататын жайттар өте жетерлік. Сондықтан бұл жерде біз тұрғындарға айтқымыз келетіні, әрине әркімнің өзінің жұмысы, міндеті, мақсаты бар. Дегенмен де ол ауылдың болсын, қаланың болсын тазалығын сақтау, ол тек қана ол әкімдіктің қызметкерлеріне жүктелген міндет емес. Бұл жерде тазалықты сақтау әр адамның өзінің жауапкершілігі деп білеміз. Ал мысалы енді қауіпті деген мысалы қоқыстарға арналған қоқыс жәшіктері осыдан 3 жыл бұрын 2018 жылы орнатылды. Коммуналдық шаруашылық қызметіне қарайтын техникалар да бар. Қаланың ішінде арнайы тазалағыш 2 көлік, 2 трактор, одан бөлек тиегіш 1 техника мен 1 КАМАЗ қарастырылған. Енді ауа райына байланысты, қарға байланысты шама шарқынша олар ең мысалы қауіпті деген болмаса ең көп түскен аумақтарға жедел жетіп сол жұмыстарды күнделікті атқарып жатыр. Адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, оны айтатын табиғаттың үні жоқ. Сол себепті Талғар табиғатына сай болсын деген ниетте есеп суреттер сұрадық. Назар аударайық. Сапарды жалғастырамыз. Талғар ауданына қарасты Қызылғайрат ауылына ат басын бұрдық. Көрініс осы, яғни тұрмыстық қалдықтар көше бойында шашылып жатыр. Экорейт бағдарламасы бұнымен түсірілімді тоқтатпайды. Әрмен қарай жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыздар. Ауыл ішін аралап біраз жердің таза екеніне көз жетті. Ал мына жер Абай көшесінің жоғарғы жағы екен. Көріністі сөзбен айтпай, көзбен көрсетейік дедік. Өзіміздің округта қазір осы 13 неден бастап общественный жұмысшылар шығады. Енді ар апта сайын көше нелерді тазалау жұмыстары қоқыстан жұмыстар жүргізіп жатыр. Қоғамдық жұмысшылар жеткілікті ма? Ну, жеткілікті. Иә. Но қазір түсіндіру жұмыстар жүргізіліп не қылып жатыр? Халық дегенде санасына қонып, уже өзгеріп не қылып жатыр.
тұрғындар өз есік алдын тазалап, сондай таза аула деген сәне ақсалап төрт үстіне алып тұрамыз. Жолын тұрғындарға айтамыз, көшенің билігі үш территориясын есіктің алдын бәрін тазалап, неғып жүрсін деп, сондай ақсалапта жүргіземіз. Қазір мына осы жылдың есіне 2 айлық сенбіліктер басылады. Олда да тазалық жұмыстарды жүргізіп неғыламыз. Асқар Мырза біз кеткен соң бірден Абай көшесіне толық тазалық жұмыстарын жүргізген. Енді бізбен сізге дәлел болар есеп суреттерді көрейік. Бұл Бірлік ауылы. Округтің тазалығы кіреберістен ақ белгілі болды. Айналада шашылып жатқан қоқыс жоқ. Көшенің көрінісі расымен де көңілден шықты. Бірлік Белбұлақ ауылдық округіне қарайды екен. Бұны айтқан себебім, Экорейт былтырда осы аймаққа жақсы деген баға берген. Қымбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Қызылқайрат ауылдық округі және де аудан орталығына жақсы деген баға қоя алмадық. Бірақ Экорейт бағдарламасының түсірілім тобы Бірлік ауылына дән риза. Келесі эфирде жолыққанша, елде амандық, табиғатта тазалық болсын. Сау болыңыздар.